Эсквайр журналы ең ауқымды демалыс өткізді. Ашық аспан астында 10 мыңға жуық адам жинаған шара көңілден дермен ырғақты билерге ұласты. Эко-тазалыққа аса мән берген ұйымдастырушылар қоршаған ортаны қорғап, табиғи өнімдердің маңыздылығын насихаттады. Эсквайр пикник бұл оқырмандар мен қала тұрғындарына арналған атаулы шара. Жақындарыңызбен бірге әсем әуеннің ырғағына билеп, достарыңызбен табиғат аясында демалуға үлкен мүмкіндік сыйлайды. Бұдан бөлек өнер жұлдыздары мен естелікке суретке түсуге болады. Аяқ астынан достарыңды кезіктіргенге не жетсін. Оған қоса көріп тұрғандарыңыздай мұнда келушілердің барлығы дерлік мерекелік көңіл күйде. Елге танымал ерлер журналы демалыстың осы түрін таңдайтын мыңдаған жанды дәстүр бойынша бір алаңға жинады. Ал бұл кештің тақырыбы экосананы қалыптастыру, дамыту. Мұнда қаланы қоқыстан тазартатын бастамалар көтеріліп, табиғи материалдардан жасалған брендтік киімдер көрмесіне дейін бар. Бұл жолы біз экологияға баса ден қойғанды жөн көрдік. Ойдағыдай болды деп санаймын. Яғни біздегі тақырып экос Сембілік, жақында Шымбұлақты тазаладық. Нақтырақ айтсам, блогерлер және жұлдыздармен бірге шамамыз жеткенше тазалық жүргіздік. Дәл осындай шаралар арқылы үздік экологиялық трендтерді іске асырып, оларды халыққа таныстыруға болады. Демек, мұнда қоқысты қалай сұрыптау керектігі, қоршаған ортаны қорғауды маңыздылығы көрсетіледі. Бұл биыл ауқымды түрде өтетін экошаралардың соңғысы емес. Ұйымдастырушылар тіпті іс-шаралар марафонын жоспарлап қойған. Нұрсұлтан, Шымкент және Ақтау қалаларында болатын келесі жиындарға жергілікті қала тұрғындары мен қонақтары қатыса алады. Азамат Қабетов, Ринат Абілқайыров, Информбюро, Алматы.